Армысыздар, құрметті көрермендер, төртінші тақырып, күш және салмақ сабағының емтихан шешуіне қош келдіңіздер. Ал енді бірінші сұрағымызға қарайық. Егер суретте берілген Т 800 ньютон болса, онда заттың массасы неге тең? 800 ньютон, мына жерде қанша күшпен теңестіріліп тұр, екі күшпен, иә? 800 2-ге бөлінетін болса 400, 400-ден. Яғни де бұл 400 қайтадан мында 2-ге бөлініп тұр. Мына жерде 400 болып, ол мына жақтан 200, 200-ге теңестіріліп тұр. Сонда мына жіп, ол мына жіп, иә? Яғни бұл жерден 200 ньютон тартып тұр екен. Мына 200 ньютон mg-ға тең. Массамыз 20 килограммға тең екен. Екінші сұрағымыз қатаңдығы 200 ньютон бөлінген метр серіппені 6 сантиметрге ұзарту үшін қандай күш керек? Сантиметрді әрдайым метрге аударамыз, иә? 0,06 метр болады. Сонда Кук заңы бойынша F кай көбейтілген X-ге тең. 200-ді 0,06-ға көбейтсек 12 ньютон болады. Келесі, үшінші есеп. Дене горизонталь үстелде орналасқан. Дененің массасы 2 килограмм. Үстел мен дене арасындағы үйкеліс коэффициенті 0,4-ке тең. Үйкеліс күшінің максимум нәтижесі неге тең? Максимум нәтижесі негізі миу n-ға тең болады, иә? Бұл үстелдің үстінде жатқан дене болғандықтан оның реакция күші n, яғни ауырлық күшіне тең. Сонда бұл миу mg екен, және де сандық мәні неге тең? Миу 0,4, масса 2-ге тең, гравитация 10-ға тең. 8 ньютон. Келесі, төртінші сұрағымыз. Суреттегі заттың массасы 240 килограмм болса дейді. mg. 240 килограмм. F неге тең дейді? Мына жер F. Мына жақ F. Яғни бұл жерден 2F күш жоғары тартады, иә? Мына жақта F. Мына жақ F болса, мына жер 2F болады. Мынау да 2F болса, мына жақтан 4F күш тартады. 2F қоса 4F, 6F неге тең? mg-ға тең. F 2400 бөлінген 6, яғни 400 ньютонға тең екен. Келесі, 5-ші сұрақ. Былай күш, F1 күші мына жерде F1-ге тең, мынау да F1-ге тең. Масса 60 болса, мынау 600 ньютонға тең. Сонда 2F1 600-ге тең болса, F1 300 ньютонға тең екен. Келесі, 40 килограмм бала жерге қандай күшпен әсер етеді? Яғни жер, мынау бала ғой. Ал жер. Баланы жер өзіне mg деген күшпен тартады. Яғни бала да жерді өзіне mg деген күшпен тартады екен. Себебі Ньютонның үшінші заңы бойынша кез келген күшке тең әрекет ететін, тең мөлшерде қарама-қарсы күш болады. Кез келген күшке қарама-қарсы күш болады демекші. Онда балаға 400, бала 400 ньютон күшпен жерге әсер етеді екен. Жақсы, келесі есебіміз. Серіппені 40 ньютон күшпен созса, оның ұзындығы 28 сантиметр болады. Серіппенің қатаңдығы 500 ньютон бөлінген метрге тең.
деформацияланған кездегі бастапқы сәттегі L0 неге тең дейді? Мына күш F тең KX қой. Бұл жағдайда X неге тең? Созып атқандықтан соңғы ұзындығы алғашқы ұзындығынан ұзынырақ болады. Қысса наоборот болады, иә? 30 тең болады. 500 көбейтілген L L дегеніміз ол 0,128 метрге тең. Метрге әрдайым аударамыз. Азайтылған L 0. Сонда мында 3-ті 50-ге бөлсек 600-ге бөлгенге тең 0,06 неге тең 0,128 азайтылған L 0. Сонда L 0 0,128-ден 0,06-ны азайтсақ нөлден 22 метрге тең. Яғни 22 сантиметрге тең екен. Жақсы. Осымен біз есептеріміз бітіпті. Активно ол есептерді шығарыңыздар. Жақсы сау болыңыздар. Сәттілік тілейміз.